жеті жасымда соғыс кезінде 42-ші жылы жұмысқа қатыстым. Қой бақтым. Ер адамдардың барлығы соғысқа кетіп қалған, тек қана бала-шағалар қалдық. Сонда қойларды 200-250-300 қойдан байлап, сүт сауып, маслозаводқа жібереміз. Армияға ірімшік жасадық соғыстың кезінде. Жұмыс істедік. Өңшей қыз балалар, кішкентай балаларменен, әйел апаларменен істедік. Еркектер болған жоқ. 10-11 жасымда комбайннан сабан түсірдім. Тамақ деген болмады ғой. Бір қой сауғанда айран ұйтқызып, бір шыны айранға бір қасық қана талқанды жеп кешке дейін өмір сүреміз. Ол кезде масақ теруге тере алмаймыз. Өте қиын болды. Соғыстың кезінде байқұс қарауылшы 40 күндігін шешесіне масақ теріп кеп, бір кесе бидайды тартып, 40-ын беріп отырғанда екі атпенен келе салып, жаңағыны тас диірменге тартып отырған талқанын малқын желкесінен немен бір ақ ұрды, кейін 8 жылға сотта жіберді. 11 жасымда мектепке келіп, жақсы оқып, институтқа түсе алмай, 3-шен бітіріп, тракторист комбайнер болып колхозда жұмыс істедім. 58-ші жылы армияға кетіп, армиядан келгеннен кейін үлкен қызметке кірістім. Қазіргі өмір деген жақсы ғой. Балалар, мына немере шөберелер, барлығы халқым мына қиыншылықты ондай көрмесін. Енді соғыс болмасын. Ең ақырғы соғыс осы 9-шы май мерекесімен кетсін. Тілейтінім халқыма осы.